Өңірде жүрегі кенеттен тоқтап қалып қайтыс болғандардың саны көбейген. Өткен жылы облыста 94 науқас осылайша көз жұмған. Еліміз бойынша да бұл сырқаттан бақилық болғандардың саны артып отыр. Бұл дерттің қалай алдын алуға болады, себебі неде? Әріптесім Мөлдір Батырбай зерделеп көрді. Күні кеше шауып жүрген адамның жүрегі кенеттен тоқтап қалып, өткен жылы 94 науқас көз жұмған. Ал еліміз бойынша 2021 жылы мұндай 422 өлім тіркелсе, былтыр 11 айдың өзінде 465 адамның жүрегі тоқтап қалған. Мамандардың айтуынша, оған себеп тұқым қуалаушылық, зиянды әдеттер мен дәрігерге уақытылы қаралмау, жүрек қан тамыр ауруларының пайда болуына күнделікті өмір салты да әсер етеді. Соның ішінде дұрыс тамақтанбау, ұйқының бұзылуы, стресске түсу, энергетикалық сусындарды пайдалану да жүрек қызметіне қауіпті, дейді облыстық аурухана кардиологы. Соңғы кезде жүрек қантамыр жүйесі ауруларынан болатын асқынулардың саны көбеюде, кенеттен өлім де көбеюде. Оған көбінесе әкелетін себеп науқастардың кеш жүгінуі болып жатады медициналық көмекке, немесе берілген емді тұрақты түрде күнделікті пайдаланбау. Соның әсері мына жүректің жиырылу қызметінің төмендеуіне, жүректің кеңеюіне, жүректің насостық қызметінің төмендеуіне алып келеді. 22 жылы 1282 науқас коронарография жасалды, оның 378 науқасына осы аталған қантамырға стенд қойылды. Стенд арқылы жана бұл да емдік шара болып табылады, оперативті қантамыр өткізгіштігінде қан айналымды жақсарту болып табылады, бұның мақсаты. Ал былтыр орталық ауруханада 260-тай жүрек операциясы жасалды. Оның 213-і ашық түрде өткен, ал 50-ге жуығы тамыр жолдарына жасалған. Оталар күрделілігіне байланысты 1,5 сағаттан 4 сағатқа дейін созылады. Бастысы, мамандар науқастарға тиісті көмек көрсетуге толық мүмкіндік бар екенін айтады. Қазіргі таңда бізде операциялардың барлық түрлі жасалады. Оның ішінде жүрекке де, тамырға да барлық оборудованияларымыз жеткілікті. Қазіргі таңда біз Астана, Алматы республикалық уровеньге жібермейміз. Барлық операциялар жүрекке жасалатын, тамырға осы Ақтау, Маңғыстау облысында больницада жасалып жатыр. Науқастар операциядан шыққаннан кейін 7-8 күн бізде больницада жатады, сосын реабилитация бөлімшесі, 16 бөлімшесін өткіземіз. Онда бір 5-10 күнде жатып шығып, сосын үйіне жіберіледі. Ары қарай барлығы жаңағы нелер беріледі, рекомендациялары. Қалай, қандай дәрілерді қай уақытта ішу керек, қай уақытта жиі обследование жасалып тұру, жылына қанша рет обследование жасалу керек, соның барлығы. Сонымен қатар, биыл емделушілерге 300-ге жуық ота жасау жоспарланып отыр. Айта кетейік, облыстық аурухананың кардиохирургиялық орталығы тәулік бойы жұмыс істейді. Ақхалаттылар науқастарға шұғыл түрде медициналық көмек көрсетеді. Оған қоса сырқат адамдарға арналған 63 төсек орны бар. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.